Саламатсыздар. Бұл Қазақстан мен ақпарат агенттігінің YouTube арнасы. Мен тәуелсіз журналист Қойшы Өкім Көрек. Бүгін 14-ші ақпан, біз Талдықорған қаласы Жетісу облыстық сотында тұрмыз. Бұл сотта бұғанға дейін, яғни 2020-2021 жылдары Алматы облыстық полиция департаментінің басқарған Серік Күдібаевтың үстінен қозғалған қылмыстық іс болып жатыр. Бұл 8-ші, әлде 9-ші отырыс. Сотқа түсті процестің әр аптаның сейсенбі және бейсенбі күндері өтетінін айтқанымен, нақты нешінші отырыс екенін анықтап бере алмады. Судья Үмбетай Әбділла соттың ашық екенін, бірақ журналистердің процесті бастан аяқ толық жарияламауын ескертті. Бүгінгі отырыста істі саралауға көшті. Судья істегі куәгерлердің жауаптарының дені бірдей екенін атап өтіп, томдықтардағы құжаттарды қысқаша таныстырды. Так, остановились на свидетели Куата Фарнай. Мы ее опрошать не будем, да? Потому что все свидетели, у них все показания одинаковые. Это сотрудники ТОБР. Күдебаевтың қорғаушысының сұрауымен судья Үмбетай куәгерлердің жауабындағы айыпталып отырған генерал-майор Дақтайтын тұстарын сот залында оқып берді. Протокол допроса Каканова 81-84. Было направлено. Однако начальник департамента Күдебаев лично мне сказал: не будем стрелять в свой народ, бросайте все и уходите. Уходите. На что я спросил: куда идти? Күдебаев ответил: идите в сторону Алматы, не берите с собой свое оружие, идите по домам. После чего мы все поехали на свою базу. Это той последний двое, это ЛИС делала 151, 161, Курмантаев и Аксалаков. Уже в 8-м томе, если нужно, огласить показания только двух, что Тимиргалиев и Нуртаев. Күдебаевтың ісі жалпы 21 томнан тұрады. Оның 4 томы құпия саналады. Түске дейін құпия санатындағы 4-ші және 9-ші 10-ші томдардан басқа 8 томды саралады. Залда бағы өкілі болғандықтан құпия томдықтарды кейінге қалдырды. У нас 4-й том учается секреты, поэтому ее, наверное, похоже. Так, сразу тогда. А у всех же есть допуск, может, сразу? Давайте мы выйдем, а вы в конце, чтобы я дала. Нет, давайте в конце сразу. Да? Да. Потом, видите, чтобы не заходить, не уходить, время. Сразу, сейчас огласим вот эти общедоступные там, а потом три тома в конце. 9-й том у нас секретный, 10-й у нас том секретный. И получается 11-й том. Әуелде бас прокуратура Күдебаевты қылмыстық кодекстің қызметтегі әрекетсіздік, яғни 370-ші баптың 4-ші тармақ 1-ші бөлігімен айыптаған болатын. Алайда осы жылдың 5-ші қаңтарында басталған сотта Күдебаев 362-ші баптың 4-ші тармағымен сот тергеуі жүргізілуде. Күдебаев ешқайда кетпеу туралы қолхатпен барып қатысып жүр. Постановление президента Касимовича доказать приобщение материалом дела. Вот эти записи получаются. Мы тоже просим признать его незаконным, а это постановление. Так, 11 том. У нас время без 10 же. Да. Продолжим, наверное. После обеда. После обеда в 3, наверное, да? Давайте 3. Устроим 3, да? Устроим. Что тогда ожидается перерыв до 15 часов. Сот залынан шығып бара жатқан Күдебаев сұрақ қоймақ болған журналистке өзінің баққа ешқандай пікір білдіре алмайтынын, соттың шектемесі бар екенін айтты. Қанды қаңтар қырғынында Алматы облысында ұсталғандардың дені азапталған. Бүгінге дейін тек 23 жәбірленушінің ісі сотқа жеткен, ал қалғандардың ісі тоқтатылған. 11-ші ақпанда Күдебаев басқарған департамент ғимаратында ұсталғандар күтік басып тырнағына ине сұғып, тісін жұлып, қабырғасы мен қолаяқтарын сындырып азаптаған бес полицей қылмыстық кодекстің 146-ші бабымен сотталған болатын.